Армысыздар, ардақты туысқандар. Қабанбай, Бөгенбай батыр бабаларымыз елімізді, жерімізді қорғады, осынша ұланбай тағдаланы бізге сыйлады, Жоңғар хандығын тарих бетінен өшірді деп мақтанатын біз және біздің болашақ ұрпақтарымыз осы Жоңғар хандығының жойылып кетуінен қазаққа пайда, не қандай пайда келді? Қандай зиян келді деген ойды да ойласа артық болмас деп ойлаймын. Бүгін осы туралы ой толғағым келеді. Қазақ пен 40 жыл қырғын арысы 100 жылға соғысқан осы соғыста қазақ әр үш қазақтың екеуі жойылып кетті. Яғни бұл қазақтың 3-тен 2 бөлігінің жойылып кетуі бірінші рет осы болса, екіншісі ашаршылықта болды, оны тарихтан білеміз. Жоңғар хандығы Қазақ даласының біраз бөлігін тіпті астанасы Түркістанға дейін басып кіріп жаулап алған заман болды. Қазіргі ұйғырлар мекендеп отырған Қашқар, Хотан, Яркент, Құмыл өңірлері де тұтасымен жоңғардың қолына түсті. Қырғыздарға дейін шабуылдап кірді. Енді оның барлығын тарихтан білеміз. Біз негізгі түйінге оралатын болсақ, осы жоңғардың жойылып кетуіне Жоңғарды мемлекетін жер бетінен жойып жіберу шынымен біздің еңбегіміз болды ма? Әрине, қазақ хандары, сұлтандары, қазақтың әсіресе батырлары Қабанбай, Бөгенбай, Наурызбай, енді атын атап таусалмайтын сансыз батырларымыздың ерлік еңбегінің арқасында қазіргі қазақ даласы, қазіргі біз мекендеп отырған қазақ даласы жоңғар шапқыншыларынан азат етілді. Ең бірінші Бұлант өзенінің бойында Шұбар теңіздің маңайында 1728 жылы тұңғыш рет жеңіске жеткеннен кейін ары қарай ұдайы жеңістерге жетіп отырды қазақ армиясы. Бұл жоңғарлардың өз ішінен де алты бақан алауыз болып әлсіреуінің кезеңі болды. Осы мезгілде екі бірдей арыстың бірін бірі әлсіретіп қырғындап соғысып әбден әлсіреген тұсында тағы бір ел пайда тапты. Ол қазір де біздің ұлы көршіміз болып отырған аспан асты ел атанып отырған Қытай мемлекеті еді. Нақтырақ айтсақ, ол кезде Қытайды билеп отырған Мәнжу патшалығы еді. Мәнжүрлер еді. Чүршіттер деп, қазақтар оларды чүршіттер деп атайтын. Чүршіт патшалығы еді. Қазақ даласынан атақты Чаған шайқасы, енді не сияқты шайқастар болды ғой. Қабанбай батырдың жекпе-жекте Долаңғыра деген батырын тағы қаншама батырлардың ат үстінен найзамен шаншып түсіріп жүріп, Жәнібек батырлардың еңбектерімен келген ұлы жеңіс, ұлы жеңіс. Ұлы отан соғысы деп мен сол соғысты айтар едім. 1754 жылға келгенде өз мәресіне жеткендей болды. Себебі бір жағынан ең соңында жоңғардың тағына таласқан әмір сана мен Даваши деген екеуі болды. Давашыдан жеңілген әмір сана ішкі Қытайға қашып барып Қытай патшасынан жағдайды мәлімдеп, онсыз да соғыстың соңғы нәтижесін күтіп отырған Қытай армиясының жол бастап жоңғар даласын алып келді. Тап осы кезде Қабанбай Абылай ұйымдастырған ұлы қол, ұлы қазақ армиясы 1754 жылы қазіргі Қытай территориясы болып қалған Текес өңірінде Давашының соңғы ордасын талқандады. Қазір де Елейде аттың тауы деген жер бар. Сол жерге барып атын дамылдатып қазақ батырлары жоңғардың соңғы ордасын талқандады. Бұл үлкен еңбек, расында да үлкен еңбек, үлкен ерлік. Бірақ маған бұл жеңіс, бұл жоңғардың соңғы ордасын қазақ қолының барып талқандауы дүниежүзілік екінші соғыста Рейхстагқа тағы да біздің ту тіккен бабаларымыздың еңбегіне ұқсайды. Сол сияқты болып елестей береді. Себебі Мәскеуді қорғап сан-санақсыз ерлікте жасаған қазақ қолы соңғы жеңіске барғанда ту тіккен үлкен абыройға ие болды. Сол сияқты жоңғардың соңғы ордасын талқандаған қазақ батырлары малдан олжа алды, әйел қып, тоқал қып,
Жоңғардың қызын олжалады, құлғыбұлын олжалаған шығар. Мейлі әйтеу жеңістерін салтанатты түрде аяқтап, артқа қайтып кеткен болады. Ал бірақ біздің қазақтың батырларында халықты қыру деген жоқ еді. Ордасы талқандалған, ордасы талқандалса да сол ұлт жер бетінде қалу керек еді ғой. Жоңғардың соншама көп халқы, сонша көп армиясы қайда кетіп қалды деген сұрақ туындайды деп ойлаймын. Бұл жерде бір шетінен бастап келген Қытай армиясы Жоңғардың бесіктегі баласынан өлмелі шал кемпіріне дейін тап тазаға отырып, турап отырды, қырып отырды, жер бетінен жоғалтып отырды. Жоңғардың халқы қашқаны қашып, өлгергені қашып, қалқа Моңғолға барды, қазіргі Моңғолия, Моңғолия мемлекетіне өтті. Қазірде Моңғолияның 15% жан саны сол кезінде Жоңғардан қашып барған халықтан тұрады деп сол Моңғолиядағы бір халықтың жазбасынан, ғалымның жазбасынан, тарихшының жазбасынан оқығаным бар. Сонымен қатар Құлыстай өңірі аталатын, қазірде Қытай құрамында қалып қалған Дөрбілжін өңірінде біраз жоңғарлар тірі қалды. Оны Қабанбай бабамыз өзінің рахымшылығымен тірі қалдырды. Қазірде Шиху аталатын қалада сол өңірде біраз жоңғарлар бар. Олар негізі торғауыттар. Кезінде жоңғар мен торғауыт деген екі тайпа өзара оққа таласып, қырылысып соғысқанда торғауыттың бір бөлімі бір бөлігі туған жерін тастап Волга өзенінің бойына, Есіл өзенінің бойына Еділдің сағасына көшіп барады. Олар қазірде Қалмақстан атанып, Қалмақи атанып Ресейдің құрамында қалып қойды. 1771 жылы оның Убашы деген қолбасшысы бастап 40,000 отбасы қайтадан жоңғарлар талқандалғаннан кейін өз атамекендеріне қарай көшті, үдіре көшті. Оның 9,000 армиясы сол көшті қорғап жүрген 9,000 армиясын қазақ сарбаздары қырып салды Қазақ даласында. Оны білеміз. Ол соғыстарда атақты Басентий Малайсары батыр қайтыс болды. Уақ Баян батыр да солардың улаған құдығынан су ішіп қайтыс болды. Енді ол туралы Олжабай батырдың атағы шықты сол соғыстарда мысалы. Сөйтіп көшіп барған Қытайдың қырғыннан кейін барып көшіп барған торғауыттар қазіргі Шиху қаласы өңіріне орналасты. Және Байынғолиында, Бұраталада ұйғыр мен жоңғар ойпатының шекараларында Қарашығыр өңірінде біраз торғауыттар қалды. Басқа торғауыттарды негізінен Қытай армиясы тап-тейіп алып жер бетінен жойып жіберді. Менің айтайын дегенім осы еді. Біз жоңғардың ордасын талқандадық, бірақ халқын қырып тастаған біз емеспіз. Біз ондай күнәні мойнымызға алмауымыз керек шығар деп ойлаймын. Біз тек қашқан әмірсананы Ресей өңіріне қазір Қалмақияға қарай өткізіп жіберуге септестік. Оны өлтіріп жіберуде біздің Абылай ханның қолынан келуші еді. Бірақ ол кісі олай істемеді. Қабанбай батыр болсын, Абылай хан болсын, әсіресе біздің ұлы ханымыз Абылай өте мықты дипломат, саясаткер еді. Олар Жоңғар хандығын түбегейлі жойылып кетуден сақтап қалмақшы болды. Себебі шетке ауыл көшсе, ортаңға ауыл шет болады деген сияқты Қытаймен шекаралас болудан сақтанғылары келді. Оның бірден бір дәлелі сол Еміл бойындағы жоңғарларды Қабанбайдан қырып салмай аман қалдыруы. Әмірсана мен Даваш соғысында Әмірсанаға 5,000 әскер көмек беруі Абылайдың. Тіпті жаңағы Қалмақиядан қол бастап көшкен жоңғарларды тұтасымен қырып жіберуге, қырып салуға Абылайдың рұқсат етпей олардың жаңа қазақ қол сарбаздарын, батырларына тоқтау салып, соңғы көшін Балқаштың бойынан көшкен торғауыттарды аман жіберуі, оны жаңағы Баян батырдың артынан қуа соғысатын оқиғалар міне осы біздің Абылай ханның сол дипломатиялық көрегендігінің белгісі шығар деп ойлаймын. Себебі жоңғар әлсіз де болса бір мемлекет болып ортада тұрақтап қалғанда біз Қытаймен шекараласпайтын едік. Бір жағынан өңмеңдеп келе жатқан аюдың, орыстың құқайынан мына жағынан Қытай империясы кеп төнгенде ол біздің жағдайымыздың қиын болатынын Абылай хан шынымен сезді. Содан сақтанбақшы болды, бірақ бәрібір де Абылай ханның ойлағаны болған жоқ. Екі империя екі жағымыздан кеп
бүрө жөнөлдү да. Казактын бираз жерин жүйөдөн Эле өзөнүнүн басын, Эртис өзөнүнүн басын, Тарбагатайдын басын бир жак бетин Ала көлгө коюп куятын атакты Эмил, Чагантогай, Тасты өзөндөрүнүн басын тутасы менен Кытай мамлекети эмгенип калды. Sonu men biz ben o da şekerlaspaytın alısta jatkan Kıtay men ulu körşü bop şağa geldik. Mene bu bizden Jongar memleketinin joyluk bitiminen bizge kelgen asa ökünüştü de asa kınjılıtatın jañege sätsizlik boldu dep aytar edim. Bu bizge ziyan bolgan çıkar. Endi osu Кытай менен чегаралаштан туган одон аркайгы кейинги жагдайлар тууралуу айтайык. Биз Жоңгор заманында сол казактын Абылай Кабанбай заманында көрмөгөн уйгур, казак көзү менен көрмөгөн уйгур, доңган деген улуттар менен бул күндө бир шаңырактын астында өмүр сүрүп жатırбыз. 1757 жылы Жоңгорду жойуп болуп, казак даласына өңмөңдөгөн Кытай армиясы менен 1-2 жылдык согуштан кийин Абылай хан битим жасасууга туура келди. Битим жасасууга мажбур болду. Себеби ал тың армия, жан саны көп армия, ал 40 жылгы кыргындан кийин ар казактын, ар үч казактын экөө өлүп, бирөө тирүү калган, далалар босак болгон, халык абдан күйзөлүшкө ушураган Kazak halkın saktak balı üçün Ayagöz özeninin boyunda Mamır su gelişimi degen kesip jasap Kıtay'dan Fudo Gaukui degen kolbaşıları men Abılay Khan'ın kesim jasastı. Arı karay Kazak yerine karay olardın ötpeuine jañargı Kazak darasına karay jalgasıp soğunup kirmeuine toktau saldı. Мине энди Жоңгордун босак болгон кең даласы менен Казактын шурайлы эле Тарбагатай, Алтай өңүрлөрүнүн биразын жаулап алган Кытай ички өлкөлөрдөн бул босак болгон өңүрлөргө калк көчүрүп акелүү сыякта жаулап алган өңүрлөрдө ийгерүү сыякта басты маселе турду. Арине казиргидей транспорттун даммаган заманында ал ички өлкөдөн Кытайларды көчүрүп акелүү аларга да кыйын эди. Сондуктан алар Özlerine bağınıştı armiyalardaki bornalastırdı. Birinci, en birinci. Sibe, Solan, Dağur degen bir usak ulutlardan arıq degen o kese Türk bulatın. Bırak Kıtaylasın kırak etken ulutun armiyalarına kep Ile öngörüne, Tarbagatay öngörüne ornalastıra bastadı. Jäne osu öngördegi osu armiyanı azık tülükpen, kiyim keşekpen kamtamasız etu üçün Ауырай климаты жылы және жаңға жайлы әленің нағыз жер жәннеті жетісудың өңіріне, жетісудың басқы өңірлеріне, өзеннің басқы өңірлеріне, қазіргі әле аймағына Қашқар, Қотан, Тұрпан жақтардан әкеп ұйғыр халқын орналастырды, егін салдырды, біраз доңған халқын көшіріп әкелді. Сөйтіп бос қалған өңірлерді деге қорғап тұрған әскерлердің азык түлүк кийим кешек кыйынчылыгын чечти. Сонун менен катар Кулжа, Чабышек, Өрүмжү калаларында сауда жармекелерин ачты. Бул жармекелердеги товарды камтамасыз этүү үчүн сонун ички өлкөлөрдөн тасып келүү кыйын эди. Сондуктан жерлик өңүрдө өсүрүлгөн астыктар менен кездемелерди Кашкар, Хотан, Турпандан келген кездемелерди казактарга атка айырып сатты. Мисалы 1758 жылы ма мөлчөрмөн Кабанбайдын Үрүмжү каласына 300 атайда барган тууралы жазбай деректер бар. 1860 жылга келгенде Кытайда экинчи ретке Апин согусу деген болду. 8 мемлекеттин бирлешкен армиясы Кытайдын жабык какпасын Зеңбирекпен талканда башта 1840 жылы биринчи рет Апин согусу деген болду. Бул Кытай тарыхында жазылуу боюнча. Осу әлсиреген Кытайдын осу тусунда үлкөн дүрбөлөңдөр басталды Кытай мамлекетинде.
Тайп Инкенго шаруалар көтөрүлүшү деген болду. Ол көтөрүлүш 14 жылга созулду. Кытайдын өкмөтү менен параллель өкмөт курду алар. Кытайдын тең жарты өлкөлөрүн жаулап алууга дейин барды. Ресей жаулап алган Кохан хандыгынын сарбазы, сардары Якупбек оңтүстүк уйгурлар жасап жаткан өңүргө кашып барды. Онун аскерлеринин курамында атактуу биздин соңку ханыбыз Кенесары хандын улу Сыздык төрөнүн аскерлери болду. Олар кеп уйгурлар мекендеген өңүрдө 7 шаар акимиятын курду. 1840 жылдардан баштап Чөйшүктө казак дүңгөн бириккен армиясы Кытай армияларын мына каршы согуштар жүргүздү. Буган атактуу казактын Адилбек батыр Кабанбайдын немереси Коңуз батыр кейин курманга жатылган Найманнын бай жигит руунун көтөрүлүштөрү болду. Казак дүңгөн бириккен армиясы типте Тарбагатай өңүрүндө Кытай армияларын кубалагандан кууп Манас өзөнүнөн өткүзүп салып Манас өңүрүндө бир мезет казактын хандыгын курду Карадан хан. Мына биз билетин атактуу Мустапа Өздүрүктүн аргы аталары отунчу бий хан сайланган заман болду. Сону менен бирге эле өңүрүндө жаңагы көшүрүп келген 100 жылдан аскан уйгур халкынын жан саны бир азга барган эт. Сол уйгур халкы көтөрүлүш жасап кара султандык курду. Арине жер жердеги осындай көтөрүлүштөрдү Кытай армиясы, Кытай мамлекети бир жолда жаңагы талкандап кете алган жок. Осы өңүрдө осындай бир усак-усак бир бирине багынбайтын дербес өкмөттөрдүн калыпташууна акеп сокту. 1870 жылы эле өңүрүнө Вернийде аттанган Колпаковскийдин армиясы басып кирди. Бул армия элени жаулап алып жаңагы басында карсылашкан кара султан өкмөтүн яғни Алихан деген хандык куруп отурган султандык куруп отурган өкмөттү өзүнө багындырды. 1880 жылы Кытайдын ички өлкөсүнөн Зозуңтаң деген генералы кол бастап келип Якупбекти талкандады. Ол көзгө дейин казак менен дүңгөн жаңагы Манас өңүрүндөгү өкмөтү де бири бири менен чыгышпай тарап кетип казыргы Чыгыш Казакстанга дейин чегинип көчүп кеткен эди казактар. Осу Зозуңтаң армиясы келе жатканда карсаңда 1880 жылы келисим шарт негизинде өзара эки империянын келисими негизинде орус аскерлери элени Кытай өкмөтүнө кайтарып берди. Шаар патша кайтарып берди. Осу кезде өзү карсылык көрсөтүп жүргөндө көтөрүлүш жасап багынбай жеке султандык курган уйгур халкы уйгур колбашчылары эмне иштеш керек болду? Жаңагы Зозуңтаң генералдын жазалоонун Кытай өкмөтүнүн жазалоонунан коркуп чегинген орус аскери менен бирге казактын жаңагы четки аймагынын ички аймактарына карай жылуу пайда болду. Яғни казыргы Алматы облусунун көлөмүнө жаңагы чегинген орус аскерлер менен бирге уйгурлар менен дүңгөн агайындарыбыз көчүп келди. Яғни жоңгор патшалыгынын жоюлуунан осындай улуттардын бир бирине карай көчүү анау Кашкар Турпанда жасайтын оңтүстүк кумду өңүрдө жашайтын уйгур халкы бүгүндө Кытай курамында калып койгон эле казак автономиялуу облуска атанган өңүргө көчүп келип одан жылжып казыркы Казакстан территориясына көчүп келип ошо жоңгор мамлекет жоюлуунун кеселинен болгон чыгар деп ойлойм. Алине бул күндө татуу татты болуп бир шаңырак астында өмүр сүрүп жаткан улуттун бири бирине ата конусунан жылжып көчүп келүү тарыхы осылай болгон эди. Энди ошончо тарыхты кыскачалап мүмкүндүгүнчө шолуп-шолуп сөйлөөдөгү себеп биз казактар кейин биз мына казыркы биз жасап отурган урпак бизден кейинки урпакта жоңгор мамлекетинин жоюлуп кетүү казак мамлекетине, казак улутуна, казак даласына кандай пайда келди, кандай зыян келди деген суроокту осы тарыхтардан сараптап көрсө болот деп ойлойм. Мен арине баардыгын бастан аяк жип кетизгендей кылып айтып чыккан жокмун, өйткөнү бул берси 200, арсы
300 жылга кететин. Үлкен тарих ону айына бир 20-25 минутта баарлыгын сөйлеп чыгуу мүмкүн эмес. Артык кеми болса, билетин кишилер толуктай жатар. Мен тарыхчы да, калам устаган каламгер да эмесмин, жай окурманмын, окуган китептеримден эстеген карыялардын аңгемесинен сараптап осы өз идеямды, өз оюмду айтып чыктым. Бұдан ары қарай дамытып, оны зерттеп, нақтылы тарихи баға беру ол тарихшылардың еншісінде. Қош сау болыңыздар, 2020